Бүгін мемлекеттік қызметшілер күні. Мемлекеттік қызметші – мемлекеттің айнасы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын темірқазық еткен барлық азамат үшін бұл саланың жауапкершілігі жоғары. Облыс әкімі Ғали Есқалиев мәртебелі міндетті атқарып жүрген аймақтағы қызметшілерді төл мерекесімен құттықтап, ізгі тілегін арнады. Құрметті мемлекет қызметкерлер, қадірлі әріптестер, сіздерді шын жүректен кәсіби мерекелеріңіз мемлекет қызметші күнімен құттықтаймын. Біздің елімізде халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған көптеген мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Осы бағдарламаларды іске асыру, халқымызды әл-ауқатын арттыру әрбір мемлекеттік қызметшінің біліктілігіне тікелей байланысты. Бұл үлкен жауапкершілік және зор құрмет. Бүгінде мемлекеттік қызметкер заманға сай өз білімін үнемі жетілдіріп, адалдық пен ашықтықты ту етіп ұстауы тиіс. Осындай кәсіби мереке күні сіздерге мықты денсаулық, Қазақстан халқына қызмет етудегі игі істеріңізге сәттілік тілеймін.